Құқықтық статистика және арнай есепке алу жөніндегі комитеттің ақпары бойынша соңғы 4 күнде республикада 3000-ға жуық құқық бұзушылық тіркеліпті. Оның 12-сі кісі өлімі болса, 25-сі зорлық, 108-сі ұрлық, 300-ге тарта бұзақылық әрекеттер жасалған. Сондай-ақ қалада мейрам күндерінен кейін түрлі жарақат алып, майып болғандар саны күрт артқан. Былтырғы жылға қарағанда биыл науқастар өте көп келіп түсті. Мысалы, жаңа айтып кеттім, биыл 1038 науқас қаралса, былтыр бізде 766 науқас қаралды. Соның ішінде жарақат бөліміне 241 науқас келіп көрінсе, оның ішінде 15-і жатқызылды. Биыл ол 1,5 есе көбірек келіп түсті науқастар. Былтырғымен салыстырғанда номер 7-ші қалалық клиникалық ауруханасында пиротехникадан зардап шеккендер анағұрлым аз. Өткен жылы 15 адам отшашудан жарақат алса, биыл тек 3 адам ғана жедел жәрдемге жүгінген. Ал аса ауыр зақым алғандар жоқ. Менің әйелім бүгін науқастарын Алматы 7-ші поликлиникаға алып келді. Қазір анализдерін тапсырып көмек көрсетіп отыр. Ал керісінше қалалық шұғыл көмек көрсету ауруханасының токсикология бөлімшесіне түскен пациенттер көп. Дәрігерлердің айтуынша келген науқастарды орналастыруға орын жетпей жатқан көрінеді. Дегенмен ақ халаттылар барын салып жатқандарын айтты. Наскем Байтілес, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.